Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Алексей Цой онлайн үкімет отырысында еліміздегі коронавирус инфекциясына байланысты эпидемиологиялық жағдайды баяндады деп хабарлайды бақ.кз. Ол қазіргі қатаң карантин режимін сақтай отырып 3 тамыздан бастап рұқсат етілетін нысандардың жұмысы туралы айтты. Қатаң санитарлық дезинфекциялық режим нормаларын сақтап бетперде тағып әлеуметтік қашықтық сақталған жағдайда 2020 жылдың 3 тамызынан бастап инфекция репродуктивтілігі бірліктен аз болған жағдайда өлім деңгейі төмендесе, бірқатар инфрақұрылымдық нысандардың қызметіне рұқсат етіледі. Жұмыс істеу уақыты мен күнін шектей отырып, сауда ойын-сауық орталықтары, жабық азық-түлік және азық-түлік сатпайтын базарлар, әр топта 5 адамнан аспайтын балаларды түзету орталықтары, үйірмелер, білім беру орталықтары, мектепке дейінгі білім беру мекемелері кезекші топтарды ашу режимінде, алдын алу жазылу бойынша сұлулық салондары, шаштараздар, косметикалық және косметологиялық қызмет көрсететін сұлулық орталықтары, мемлекеттік органдар және басқа да ұйымдар, кеңсе қызметкерлері 80-20% көрсеткішпен жұмыс істеу керек. Сондай-ақ таза ауада қашықтықты сақтай отырып, жеке және топтық жаттығулар жасау. Сонымен қатар көшелерде, саябақтар мен саяжайларда 3 адамнан артық емес топпен серуендеуге рұқсат беріледі. Қоғамдық көліктердің бетперде тағу ережесін ұстанып, санитарлық нормаларға сай 50%-дан көп адам отырғызбай жұмыс істеуіне рұқсат беріледі, деді министр. Ал жаппай адам жиналатын шараларға кинотеатрлар, көңіл көтеретін ұйымдар, банкет залдары, ресторандар, барлар, түнгі және ойын клубтарының жұмысына әлі де тыйым салынады. Мәдени шаралар, конференциялар мен форумдар және көрмелер өткізілмейді. Бассейндер, фитнес орталықтары, аквапарктердің жұмысы әзірге іске қосылмайды. Діни нысандардың жұмысына, сондай қала маңындағы жолаушылар пойыздары мен қалааралық автобустардың қозғалысына тыйым салынады. Қазақстанда 2021 жылды экология жылы деп жариялау ұсынылды. Қоғам өкілдерінің айтуынша, соңғы жылдары елімізде экологияға арналған бірде-бір жыл болмаған. Бұл туралы экологиялық ағарту Қазақстанды қоғамда экологиялық тәрбие, білім беру және мәдениетті қалыптастыру тақырыбындағы отырыс барысында қоғам қайраткері Арман Хайрулин мәлімдеді деп хабарлайды закон.кз. Экология министрлігін құрған президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев келесі 2021 жылды экология жылы деп жарияласа деген ұсынысым бар. 20 жыл бойы экологияға арналған бірде бір жыл болған жоқ. Мен отандастарымызды осы ұсынысты қолдауға шақырамын, деді Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаеваның төрағалығымен өткен онлайн отырыс барысында қоғам өкілі Арман Хайрулин. Бұдан бұрын хабарлағандай, шара барысында айтылған барлық ұсыныстарды зерделеп, мектептегі білім беруден бастап, өндірістегі экологиялық тәрбие бойынша жоспар әзірлеу үшін бірлескен жұмыс тобын құру жоспарланып отыр. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаеваның атап өткендей, бірінші кезекте экологиялық ағарту тұжырымдамасы қайта қаралады. Заманауи сын-қатерлер жетерлік және көп уақыт өтті. Бұл бағыттағы жұмыстарды жақсарту үшін тұжырымдама жаңартуды, толықтыруды және жаңа тұжырымдамалық шешімдерді талап етеді деп ойлаймын, деп түсіндірді министр отырыс барысында. Биылғы оқу жылында жоғары оқу орындары профессорлық оқытушылық құрамының еңбек ақысы 20-30% артады деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мұны 1 қыркүйектен бастап жүзеге асыруды тапсырды. Ұлттық сенім кеңесінің отырысында мемлекет басшысы жоғары оқу орындары оқытушыларының жалақысын көтеру бойынша тапсырма берген болатын. Жалпы министрлікке қарасты жоғары оқу орындары оқытушыларының жалақысын көтеруіміз керек. Бұл мәселені сіздермен талқылаған болатынбыз. Бұл көтерілген мәселе емес. Сіздердің бюджеттеріңіз бойынша тиісті мамандар талдау жұмыстарын жүргізді. Оның нәтижесі бойынша осындай мүмкіндік бар екенін көріп отырмыз. Сондықтан мәселені 1 қыркүйектен жүзеге асыруды тапсырамын, деді министр ведомство аппаратының онлайн жиналысында. Сонымен бірге министр жоғары оқу орындарындағы грант құнын өсіру туралы үкімет қаулысы қабылданғанын, бұл шараның оқытушылардың жалақысын өсіруге, материалдық-техникалық базаны нығайтуға мүмкіндік беретінін атап өтті. Ағымдағы жылы бақытты отбасы ипотекалық бағдарламасы бойынша қаламыздағы 25 отбасы тұрғын үй сертификаттарына ие болды. Оның әрқайсысының құны 1 миллион теңгені құрайды. Сертификаттар алғашқы жарнаны төлей алмайтын аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік қолдау ретінде қайтарымсыз беріледі. Бақытты отбасы ипотекалық бағдарламасы қолжетімді мемлекеттік бағдарламалардың бірі. Оған тек 3 санатты үміткерлер ғана қатыса алады. Яғни көпбалалы, толық емес және мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған отбасылар. Қазірде үй кезегінде
жалпы саны 10918 адам тұр. Олардың ішінде 521 көп балалы, 467 мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған 1715 толық емес отбасы бар. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі жетекшісінің орынбасары Диана Шаяхметованың айтуынша, биыл бағдарламаға өзгертулер енгізілген. Егер 2019 жылы отбасының әр мүшесіне кіріс мөлшері 42500 теңгеден аспау керек болса, 2020 жылы енгізілген өзгерістерге сай аталмыш сома 62366 теңгеге артты. Мысалы, сіздің көп балалы отбасыңыз 4 баламен 2 ересек адамнан тұрады делік. Яғни 6 адамды 62366-ға көбейткенде кіріс мөлшері 370000 теңгеге жуық қаржыны құрайды. Аталмыш бағдарламаға сай осы кіріс мөлшері айына 374196 теңгеден аспау керек. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша кірісті осылайша есептейді. Себебі бұл бағдарлама халықтың осал санаттарына қарастырылған. Бақытты отбасы мемлекеттік бағдарламасы бойынша ипотекалық несие 2%-бен 20 жылға дейінгі уақытқа беріледі. Сондай-ақ алғашқы жарна баспана құнының 10% болу керек. Бағдарламаға қатысушы отбасыларға тұрғын үй сертификаттарын беру қарастырылған. Бұл ретте 1 миллион теңгеден аспайтын сертификаттар алғашқы жарнаны төлей алмайтын отбасыларға қайтарымсыз әлеуметтік көмек ретінде беріледі. Биыл 25 миллион теңгеге осындай 25 сертификат бөлінді. Яғни бізде 25 отбасы алғашқы жарнаны төлеу үшін 25 тұрғын үй сертификатына ие болды. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды қолдау үшін аталмыш қаржы қайтарымсыз тегін беріледі. Бөлім өкілінің атап өткеніндей, бағдарламаға қатысуға ниет білдіргендерге қойылатын басты талап үй кезегінде тұру. Екіншіден, мойнында несиелік қарыздар болмау тиіс. Егер сіздерде қандай да бір несие бойынша қарыздарыңыз бар болса, банкте төлем қабілеттілігін растау үшін қарыздардың барлығын өтеу керек. Себебі жолдаманы біз банкке береміз. 7 жұмыс күн ішінде өтінішіңіз не расталады, немесе төлем қабілеттігіңіз расталмай, теріс жауап келеді. Жалпы ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында үй кезегінде тұрған адамдар 123 жолдама алған. Бақытты отбасы ипотекалық бағдарламасының екінші кезеңі тамыз айында басталады деп күтілуде. Сондықтан тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі аталмыш бағдарлама бойынша үй кезегінде тұрғандардан құжаттарды қабылдау рәсімінің басталғаны туралы хабарландыруда әлеуметтік желі арқылы қалт жібермеуді сұрайды. Гүлназ Қаукен, Семей телеарнасы. Узбекская 9 мекен жайындағы көпқабатты тұрғын үй өткен ғасырдың 70-ші жылдары қолданысқа берілген. Тұрғындардың айтуынша, соңғы жылдары мұнда ешбір жөндеу жүргізілмеген. Дегенмен шатырды қалпына келтіру, су құбырларын ауыстыру және кіреберісі жөндеу мақсатында ұдайы ақша жиналады екен. Бұл үйде көп жылдан бері тұрып келеміз. Балаларымыз дүниеге келіп ер жетті. Бірақ баяғы жартас, сол жартас мәселе әлі күнге дейін шешілмей жатыр. Тұрғын үйдің кіреберісінде кәрізден шыққан өткір иіс мұрынды жарады. Қабырғалар көгеріп, сылақтары түсіп жатыр. Үй алдындағы жаяу жүргіншілер жолының тозығы жеткен. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандар мен көпбалалы отбасылар тұратынын ескерсек, олардың емін еркін жүріп тұруына да қолайсыздық туғызып отыр. Асфальт төсемелерінің тозығы жеткен. Бесік арбамен жүру мүмкін емес. Менің кенже балам қазір 2 жаста. Балалар үшін аулада ойнау қолайсыз. Шырқ тесіктерден аяқ алып жүре алмайсыз. Балалар алаңының да сыйқы кеткен. Бұдан бөлек газ таратқыш құбырда жақын маңда. Беті әлі ашық жатыр. Тіпті үйдегі кіреберістердің біріндегі жертөле тұрғындардың келісімсіз жалға беріліп қойған екен. Приходят рабочие в 7 часов утра. Жұмысшылар таңғы 7-де келеді. Ауладағы орындыққа отырып темекі қалдықтарын тастап кетеді. Тұрғындар ай сайын ақша төлейді, бірақ біздің үйде ешқандай жұмыстар жасалып жатқан жоқ. Тұрғын үйге 25 жылдан бері жаңа Семейская 31 сервистік ұйымы қызмет көрсетеді. Мәселенің анық-қанығын білу үшін директорымен кездестік. Ұйым басшысы тұрғындар шағымына қатысты былай деп жауап берді. Мұнда ешқандай жұмыс жасалып жатқан жоқ деп айту көңілге сыймайды. Тұрғындар жазбаша өтінішпен келуі тиіс болатын. Сонда наразылық болмас еді. Менің қолымда үйлерге жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша арнайы кесте бар. Қай үй қашан жөнделгенін белгілеп отырамын. Әрбір 4 жыл сайын жөндеу жүргізіледі. Бірақ қазір адамдар бірінші кезекте нені жөндеу керектігін өздері таңдауы тиіс. Мен жөндеу жүргізу қажет екенін түсінемін. Арада 3 жыл өтті. Қазір ең алдымен жер төлені қалыпқа келтіру керек. Тұрғындардың пікірінше үйдегі кіреберісі жөндеуден гөрі жертөледегі жылу жүйесін қалпына келтіру маңызды.
сол себепті жиналған қаражат осы мақсаттарға жұмсалады деді сервистік ұйымның директоры. Газ таратқыш құбыр ұйымның басқаруына жатпайды. Аталған мәселе бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі өкілдері пікір білдірді. Бұның бәрі жалпы жиналыста тұрғындар сол жиналыста шешеді. Осы үйіңіз мысалы неге тіркеуге тұру керек? Юстиция органдарына. Жай серіктестік ол жаңағы тіркеусіз КСК, ПКСК дегендеріңіз 2022 жылдың июліне дейін олар жұмыс істейді заң бойынша. Онан кейін олар жабылуы керек. Қазіргі таңда жеке пәтер иелері кооперативтері біртіндеп өз жұмысын тоқтатуда. Олардың орнына қазір қарапайым серіктестіктер мен меншік иелері бірлестіктері жұмыс істей бастады. Тұрғындар жауапты ұйымның жұмысына көңілі толмаса, оны өзгертуге құқылы. Айтпақшы, бұл сервистік ұйымда тұрғындарды күштеп ұстамайтындықтарын жеткізді. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазиез, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Облыс аумағында жыл сайынғы қара сора жедел алдын алу шарасын өткізу жалғасуда. Оның мақсаты есірткі құралдар мен психотроптық заттардың заңсыз айналымы фактілерін анықтау және Жамбыл мен Қызылорда облыстарының аумақтарында өсетін жабайы сораны заңсыз жеткізу арналарын жабу. Жедел алдын алу шарасының бірінші айының қорытындысы бойынша облыс аумағында 19 есірткі қылмысы тіркелген. Оның 13-і есірткі құралдар мен психотроптық заттарды сатумен байланысты деп хабарлайды Қазақпарат полиция.кз сайтына сілтеме жасап. Заңсыз айналымнан 58 келіден астам каннабис тобындағы есірткі құралдары және 1 келіден аса синтетикалық психотроптық заттар алынған. Марихуана есірткі құралын Алматы қаласынан облыс орталығына жеткізудің тұрақты арнасы жабылды. Шара барысында Шығыс Қазақстан облысының 2 және Алматы қаласының 1 тұрғыны ұсталды. Қарасора 2020 жедел алдын алу іс-шарасы қазан айының соңына дейін жалғасады деді облыстық полиция департаментінің бастығы Сағат Мәдиев. Қаланың бас санитарлық дәрігерінің мәліметінше, әзірге Семейде эпидемиологиялық жағдай бір қалыпты. Маусым шілде айларындағы статистика ұқсас. Коронавирус тұрғындардан күнделікті анықталып жатыр. Статистикаға көз салсақ, мысалы 20 маусымда 20 жағдай, 30 маусымда 15 науқас, 10 шілдеде 9 адам вирус жұқтырған. Ал 20 шілдеде 10 науқас, кешегі күні 15 адамнан вирус анықталған. Қазір Семей қаласы бойынша жалпы ахвал мына коронавирус инфекцияға байланысты әлі басыла қоймаса да бір деңгейде тек тіркеліп жатыр. Біз күнне бақылау жасап ошақтарды мен жұмыс істегенде 20 25 28 адамдай күнделікті тіркеліп отыр. Ауырған адамдардың жартысынан көбі жұмыс істейтін топтағылар 53%-дан жоғары. Жас мөлшерімен есептегенде ең көп ауырған адамдар 60 жастан асқандар 166 адам. Одан кейін 50-59 жастағылар 158 адам. COVID-19 балалар арасында да таралып отыр. 14 жасқа дейінгі 65 бала вирус жұқтырған. Қаланың аудандарын қарасақ, вирус ошақтары әсіресе Жаңақұрылыс, Океан аудандарында көп. 176 жағдай. Екінші орында орталық базар ауданы 153 адам. Үшінші орында цеменшілер поселкесінде 97 жағдай. Сәуірден шілденің соңына дейінгі аралықта қала бойынша 800-ден астам вирус ошағы анықталған. Олардың 700-і үй ошақтары болса, 136-сы ұжымдарда. Қалада вирусты анықтау қиындап кеткен. Қазір ПТР-тест анықтаумен туындаған мәселелер реттелді. ПТР-тесттен тапсырулар алғашында халық көп жатпай тапсыра бастады. Ауруларын күрт көбейген кезде қарым қатынаста болғандар тапсырып, барлық мекемелерде тексеріліп өтіп алғысы келді. Сол кезде күнні мыңға дейін, мыңнан асып кеткенде анализ жасалды. Сол кезде біраз түсінбеушілік, қиыншылық болды. Елдер қорытындысын уақытында ала алмай, біздің лабораториялар үлгермей жатқан жағдайлар болған. Қазір күнделікті тапсырған анализдерінің қорытындысын күнделікті алып тұрады. Қазір бұрынғыдай қиындықтар жоқ, жұмыс бір қалыпқа түсті деп айтуға болады. Вирус адамдардың санитарлық талаптарды сақтамауынан көбейді дейді мамандар. Сол себепті елдегі әкімшілік кодекске өзгеріс енгізілді. Енді санитарлық эпидемиологиялық талаптар мен гигиеналық нормаларды бұзғандарға 425-ші бап бойынша айып салынады. Карантиндік режимді бұзған жеке адам болса 83 мыңнан астам теңгеге айыппұл төлейді. Шағын бизнестің адамдары болса, шағын бизнестің нысандары
638 000 аргарай айыппұл төлейді. Орта бизнестіктілер 861 000 теңге төлейді. Үлкен крупный бизнес дейміз, олар ондай адамдар болса 4,5 миллионға дейін теңгеге айыппұл салынады. Ал егер ол жағдайда қайталанатын болса, екінші рет ондай жағдай, ондай фактілер тіркелсе, онда жаңағы айыппұл мөлшерлері 2-3 еселенеді. Және кейбір нысанның жұмысын тоқтатуға дейін біз шешім шығаруға құқылымыз. Семейліктер жаңа талаптарды білеме, байқап көрдік. Үлкен кісілерде әсіресе бәрі сақтану керек қой өз үшін. Бір үшін емес, өз үшін сақтану керек. Закон есть закон. Бәріміз оған бағынуымыз керек. Әркім өз үшін, енді халықтың өз үшін жақсылық бәрін айтып жатыр ғой. Сондықтан жақсы. Халық қазір түсінді. Бәрі киеді, бәрі соблюдать етеді. Без масок не пускаем, строго в масках. Маскасыз кіргізбейміз. Бір адамнан ғана ішке кіреді. Қазір адамдар үйреніп қалды. Маска жоқ болса кірмейді. Сырттан терезені қағып сұрайды. Алғашында адамдар түсінбеді. Қазір жағдайға байланысты адамдар жауапкершілікпен қарай бастады. Статистикадан қаладағы эпидемиологиялық жағдайдың әзірге оңалмағанын байқаймыз, десек те күрт өсім жоқ. Бір деңгейде жағдай тұрақталуы үшін халық санитарлық талаптарды сақтауды естен шығармауы қажет, дейді мамандар. Нұргүл Садықова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қазіргідей уақытта әр адамның біз біргеміз қағидасын ұстануы аса маңызды. Мәселен, Жас Отан Жастар қанаты облыстық филиалының еріктілері ұйымдастырған дәрігерлерге алғыс акциясы табанды еңбек етіп жүрген ана мен бала орталығындағы медицина қызметкерлерін қолдауға бағытталды. Олар түрлі дәрумендерге толы азық-түлік өнімдері бар алғыс себеттерін аталмыш орталық дәрігерлеріне үлестірді. Бүгін міне бізге Нұр Отан қанатынан Жас Отан өкілдері бізге рахметтерін айтып, бізді қолдап келіп, соған біз үлкен алғыс айтамыз. Нұр Отан партиясына, облыс әкіміне Даниил Кенжетаевичқа және мен айтатыным барша қазақстандықтарға аман есен болайық. Біз біргеміз, біз бұл міндетті жеңіп шығамыз. Бүгінде қауіпті індетпен күресте 92 дәрігер, 153 медицина қызметкері үш ауысымда еңбек етуде. Орталық бас дәрігерінің айтуынша, партия тарапынан жасалып жатқан мұндай игі бастама ақ халаттыларды қанаттандырып қана қоймай, қауіпті індетті бірлесе еңсеруге үлкен қолдау болады. Бүгінгі игі бастама соның бір көрінісі. Бұл біздің бірлігіміздің, біздің қоғамның бірге ары қарай жылжуын білдіреді. Сондықтан мен әрқашанда дәрігерлерге қолдау білдіремін. Алдағы уақытта бұл алғыс пакеттерін біз басқа да дәрігерлерге табыстайтын боламыз. Атап өтерлігі, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев індетпен күресте алдыңғы шепте жүрген дәрігерлерге ерекше алғыс білдірген болатын. Ал осы жолғы игі бастамаға ұйытқы болған ерікті жастар аталмыш шараның алдағы уақытта жалғасын табатынына сенімді. Рысқұл Мадвасова, Қайнар Егізбаев, Ерлан Сарманов. Алматыдан Абай еліне дейін. Ұлы ойшыл Хәкім Абайдың 175 жылдық мерейтойына орайластырылған Абай жолы атты еріктілердің жаяу экспедициясы өз мәресіне жетті. Саяхатшылар 1150 шақырымды артта қалдырып, бүгін Семей қаласына табан тіреді. Алматыдан Семей қаласына бағыт алған 4 адамнан тұратын жаяу жүргіншілер экспедициясы сапарларын 12 маусымда бастаған еді. Саяхатшылар күніне 40-50 шақырым жолды жүріп өтіп, Абай еліне бір айдың ішінде жетуді көздеген. Жоба жетекшісі Дамир Күшеев экспедиция барысында түрлі қиындықтарды да бастан өткергенін жасырмады. Жолға шыққан 4 жолаушының екеуі денсаулығына байланысты сапарларын ерте аяқтауға мәжбүр болған. Қалған мүшелері жоспарлы межені 46 күнде бағындырып, алға қойған мақсаттарына жетті. 2020 год приурочен году волонтера. 2020 жыл елімізде волонтерлер жылы және ұлы ойшыл Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойы. Осы айтулы оқиғалар қарсаңында Абай жүріп өткен жолмен жаяу саяхаттауды ұйғардық. Осылайша өзімізді сынай отырып, шығыстың керемет табиғатын ұлылар мекенін көзбен көріп қайтсақ деген оймен экспедицияға шықтық. Ауа райы біз үшін қолайлы болды деп айтуға болады. Жаңбырлы, желді, ыстық күндерді артта қалдырдық. Күнде сөмке арқалап қарнымыз ашып, шаршаған кездеріміз де болды. Бірақ мұндай жауапты қадамға бармас бұрын психологиялық, моральдық тұрғыда мықты болу керексің. Жобаның басты мақсаты еріктілер жылында жастарды төзімділікке шақырып, Абай мұрасын насихаттау. Абайдың туған жері Жидебайда болған саяхатшылар киелі жерден ерекше әсер алған.
Основная задача была посетить мавзолей Абай Кунанбаев. Негізгі міндет Абай мен Шәкәрім мавзолейіне жетіп танысу болатын, және біз діттеген мақсатымызға жеттік. Олардың мұрасы қазақ елінің рухани қазынасы деп есептеймін. Бізге жемісті экспедиция жүргізілді. Барлығын көрдік, таныстық. Екінші міндетіміз Жидебайдан Семейге дейін жету еді. Осылайша Абай жүріп өткен жолды бағындыруды көздеген болатынбыз. Бүгін міне мәреге жеттік. Саяхатшылардың айтуынша, бұл олардың алғашқы экспедициясы. Еріктілер тобы жүрген жолын, ондағы қиындықтарды, елді мекендерді бейнетаспаға түсіріп отырған. Алдағы уақытта жинақталған материалдардан деректі фильм жасамақ. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.